Көкбесті. Сарысу өзенін жағалап отырған елден семіз қозының етіне тойып алып, әкем сақтаған екеуіміз жеті қоңыр құмы қайдасың деп күн намаздыгерден жоғарылау тұрғанда жолға шықтық. Бұл қыркүйек айының аяқ кезі болатын. Елдің жайлаудан күзекке көшіп жатқан уақыт. Жол үсті көшкен ел, біреулері күзекке де қонып үлгеріпті. Самал желескен, сайын дала елсіз емес әйтеуір. Күн бата, уақыт айда туатын кез, сондықтан қараңғы болып кетеді-ау деп қауіп қылмай, қайта салқынмен өндіріп алайық деп екі аттылы жүріп келеміз. Әкемнің астында қатты аяңдайтын күрең ат, тұрқы тым биікте емес. Бұл күреңнің бір қасиеті қалай жылдам жүріп келе жатса да, жол үстіндегі нәпақасы ұнаған шөбінен жұлып жеп отырады. Ал менің астымда қара жал сары. Кидің деген жорғалығы бар ма, әлде ит бүлкіл желісі бар ма, әйтеуір жүрісі жайлы жануар. Сарысудың сол қабағында белге шыға бере, шилеуеттің арасындағы аласа төрт құлақ бейітке қарай бұрылып, аттарымызды аяңдатып сонда келдік. Екеуміз де аттан түстік. Әкем тізерлей отыра қалыпта, маған да отыр деп ымдап өзі ұзақтау бір сүрен оқи бастады. Мағынасын ұқпасам да анда-санда қайталанған мүбейін деген сөзі есінде қалыпты. Қол жайып дұға оқып, ебімен орнынан тұрған соң бейітке шақындап барды да, «О, жарықтық!» деп бейіттің топырағынан алып, саусақтарымен уатып дем салып орнына қайта шашты да, бейіттің үстінде тұрған бір жылқының күнге қақталып ағарып кеткен бас сүйегінің маңдайынан аялап бір сипады. Мен де осылай болу керек шығар деген оймен, әкемнің істегендерін қайталап болып, аң-таң болып тұрмын. Бұл не қылған соншамақ қастерлейтін бас сүйек болды екен деп тұр едім. Әкем сонымды сезіп қалды білем, маған қарап, мына Құран оқығанымыз Боржыбайдың бейіті, ал мына жылқының бас сүйегі соның атақты көкбесті тұлпарының басы деді. Әппақ болып қураған жылқының бас сүйегіне зер сала қайта қарадым. Маңдай сүйегі жып-жылтыр болып жарқырап тұр. Жақ сүйегі жоқ тұтас аттың басы. Мен соншама тәует етіндей, басқа жылқылардың бас сүйегінен ешқандай өзгешелік байқай алмадым. Осыдан кейін қайтадан аттарымызға мініп жолымызға шықтық. Екі аттылы өгіз аяңмен жүріп келеміз. Әкемден үндемейді, менде де үн жоқ. Біраз жүргеннен соң шыдамай үнсіздікті бірінші болып мен бұздым. «Көке, жаңағы Боржы деген бай кім болады? Көкбесті деген қандай ат?» деп сұрадым. «Айтайын балам, біріншіден жол қысқарсын, екіншіден есіңде сақтап сен де айта жүрерсің. Мұқият тыңда ендеше» деп әңгімесін бастап кетті. Жаңағы қубастың басқа жері күнге күйіп қурап кеткенімен, маңдай сүйегі әлі де жалтырап тұрғанын байқаған шығарсың. Оның мәнісі әрі өткен, бері өткен жолаушылар сол бейітке әдейілеп бұрылып соғып аттың басын сипап өтуді дағдыға айналдырған. Содан адам қолымен сипаған жері жылтырап қалған ғой. Қалың қазаққа баған алдының атын шығарған көкбесті деген тұлпардың бас сүйегі бұл. Оның жүйріктігі ақан серінің құлагерінен кем емес ау шамасы. Айырмашылығы көкбесті өз ажалынан өлген екен. Әрі оған арнап ән шығаратындай есі ақын болған емес, дегенмен бұл да бір қазаққа біткен қанатты тұлпарлардың бір екені анық деп әңгімесін бір үзіп тыныстап алды. Әкем сақтаған әңгімені асықпай, әр сөзін нығарлап, мәнімен, жөнімен айтатын адам еді. Бұл жолда сонысынан таймай, әр сөзін санамас сіңіріп әңгімелеп келеді. Менің балалы ойым, тұлпар деген ат ол бір ерекше қасиетті, ертегідегідей қанаты бар жылқы болатын шығар деп келем. Ал жаңағы маңдай сүйегінен сипағанымыз жай бір жылқының басы. «Мәсен ағаңды білесің ғой», деді әкем әңгімесін жалғап. «Білем, өзіміздің қозбай руынан туысымыз ғой» дедім мен. «Әп бәрекелді, білсең, Мәсеннің әкесі Жүнбайды көріп пе едің?» деді маған бұрыла қарап. «Көргем ол атаны. Ұмытпасам ол кісі сүзектен қайтыс болды емес пе? 45-46 жылдары» дедім. Ол кезде мен 6-7 жаста едім деп әкемнің есіне есейіп қалғанымды да салып қойдым. «Иә, ол бір өте ауыр жылдар еді ғой. Егер үкімет дәрігер жіберіп елді емдемегенде бәріміз де кететін едік. Сол Жүнбай атаңның әкесі Құдай берген деген кісі балалық шағында осы Боржыбайдың қойын баққан екен. Жаяу мал бағып шаршаса керек, бір күні
Байдан қой бағуға міндетін ат сұрап барса, бай анау тұрған тайды міне ғой деп, өз арғы арсиып тұрған көк тайды көрсетіп, сол саған аяғылауға жетет депті. Бала Құдайберген қуана-қуана тайды ұстап алып, бас үйретіп қой бағуға мініп алыпты. Аяғаныма, жақсы көргеніме, әлде бай енді маған осыдан басқа ат берер деймісің дегеніме, Құдайберген көк тайды көбінесе жетектеп жүреді екен. Арасында қой сауып, көк тайға сүтін беріп өзіне қол бала қылып үйретіп алыпты. Көк тай өте жуас, адамнан қашу, үрку, қорқу дегенді білмейді екен. Қай жерге бос қоя берсе, сол жерде Құдайберген келіп алып кеткенше тұра береді екен. Сүт ішіп тойынған соң көк тайдың жүні жылтырап, бәдені көрініп жондана бастайды. Мініп алып қой қайырғанда тіпті қол аяққа тұрмайды екен. Жылдам лып-лып етеді. Күзге қарай шауып көрсе жоқ, көк тайының жайты жаман емес. Әсіресе қашаған қойлардың адымын аштырмай қуып жетеді. Осылай бір жаз бір қыс өтеді. Баяғы көк тай құлпырған құнан болады. Одан дөңгеленіп дөнен шыққан кезі, елдің жайлауға көшетін уақыты да келіп жетеді. Ол заманда біздің ел жылырақ болған соң Шу өзенінің алқабын қыстайды. Көктемде қар ери бастағанда ел Шу бойынан үдіре жылжи көшіп, Сарысу өзенінің жағасына келіп аялдап, мал төлдетіп жазша Есіл өзенінің бойына қарай көшетін. Ал енді ел Есіл бойына жетісімен бір ұлы мереке басталатын. Той да осында, томалақ та осында, Есілге аман есен жетудің өзі бір үлкен қуаныш еді. Жайлайтын қоныс орнына таянғанда көшіп келіп жатқан ел арасында Есіл жарыс деген жарыс ұйымдастырылып, ел ию-қию болады да қалады. Жарыстың басты бәйгесі шау бозған адам артында қалып бара жатқан адамды мейлі кім болса о болсын, бай ма, батыр ма, үлкен демей, кіші демей, шауып бара жатып қамшымен сабап өте алады. Бәйге сол. Мана таң ата малын айдап шыққан Құдайбергеннің артынан осындай аю-қию дабыр естіледі. Әне-міне дегенше қаптап шауып келе жатқан ел де таянып қалады. Ең алдында Боржыбайдың өзі, астында аты шулы Ақжар айғыр. Құдайберген оны алыстан ақ жазбай таниды. Шауып жеткен бойда Боржыбай қойымды айдап келе жатыр ғой деп қарағанда жоқ, отар қойды шашыратып жарып өтіп, Құдайбергенді қамшысымен жақсылап есте қалатындайды бір салып өте шықты. Өзі тағы бірдеңе деп айғайлап бара жатыр. Құдайберген ертемен салқындау болған соң қалың күпі киіп алғаны қандай жақсы болған. Байдың қамшысы етіне қатты бата қоймаған. Байдың артынан шауып бара жатқан жандай шаптар да Құдайбергенді қамшылармен бір-бір салып өте шығады. Бұған намыстанып қалған Құдайберген қойының құлағын ұрайын, бүйтіп бәрінен таяқ жегенше ең болмаса қуып жетіп соңғыларынан өшімді алайын деп, көк дөненді қамшысымен сипай салып еді. Көк дөненнің де күтіп жүргені сол екен. Басын алдына қаз мойындай қылып созып алып шаба жөнеледі. Көп ұзатпай-ақ көк дөнен байдың жандай шаптардың соңғысын қуып жеткен бойда Құдайберген де қамшымен жон арқадан салып өтті. Одан кейін екіншісін, үшіншісін, сол бетімен көк дөнен Боржыбайды қуып жетіп, жанаса бергенде Құдайберген де көптен ала алмай жүрген өші бар адамдай байды құлаштап келіп, қамшысымен жон арқадан салып өтіпті. Сөйтіп Құдайберген байдан бүгінгі Есіл жарыстағы байда кетіп бара жатқан өшін алып алыпты. 2 жыл бұрын Құдайбергенге қой бағуға өзі берген көктай бүгінде көкіректі көк дөненге айналып, өткендегі Есіл жарыста өзінің жүйріктеп жүрген Ақжар айғырын жөп белдемде қуып жеткені есінен кетпеген Боржыбай бір күні Құдайбергенді шақырып алып: «Әй бала, сен мына көгіңді өзіме қайтарып бер, мен саған аяқ қылауға басқа бір ат берейін. Оның үстіне жыл сайын бір соғым беріп тұрайын. Мынауың өзі жүйрік қой. Біз оны жақсылап жаратып, бәйгелерге қосып, атын шығарайық. Мұны қойға салып қорғылмайық, тіпті тақымың үйренген ат қой, бәйгеге өзің шауып тұрарсың», деп баланың делебесін қоздырып қояды. Байдың өз малын өзіне қайтармайтындай Құдайбергеннің тіреп тұрған қандай жағдайы бар? Әрі соғым беріп тұрам, бәйгеге өзің шабасың деген соң ол да қуана-қуана келісе кетеді. Ендігі жерде Құдайберген қой бағудан қолы босай салысымен атты өзі баптап, өзі шауып, үй арасындағы, ауыл арасындағы жарыстардан алдына жан салдырмай жүреді. Көк дөненде аты шығып, атаға ауылдан ұзап кетеді.
Сондай салтанатымен көктөнен бесті шығып, көк бесті деген әйгілі атқа ие бола бастайды. Бұл уақытта Құдайберген баяғы көк тай мінген бозбала емес, 16-17-лердегі жігітке айналған күндер екен. Сол бір жылы шудың арғы бетіндегі Қоңырат Оңғарбайдың асы болады екен деген хабар жетеді. Олай болса сол асқа көк бестіні қосайық деп, Бағаналы Сарғалдақ руының жақсы жайсаңдары Бағаналы елінің аға сұлтаны Ерден Сандыбайұлынан рұқсат сұрапты. Сенімді болсаңдар барыңдар, бірақ барған елдеріңмен шатаспай аман қайтыңдар. Аттарың олса біз бармыз ғой. Ол Қоңыраттармен қанша жақын болғанымызбен жері шалғай, малы бөлегел ғой. Оның үстіне аз адам бара жатқан жоқсыңдар. Сендерге бас қылып, Есенғабыл батырды тағайындаймын. Сол батырдың айтқан екетпей орындап олжамен қайтыңдар деп батасын берген екен. Осы мәмілеге келген соң бас-аяғы 100-ге тарта Бағаналының мен деген жігіттері атты жолай жаратып барамыз деп, ас болатыннан 2 ай бұрын жолдық азық түлігін артып алып, сойыс малдарын айдап оңтүстікке бет алыпты. Асқа 2-3 күн қалғанда сауын айтылған ас өтетін жерге жетіп, өз алдына үйлерін тігіп, астың өтетін күнін күтіп жатады. Бұл астың бәйгесінің 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар шыққан аттарының арасында басты үміткерлердің бірі Бағаналының көк бестісін біздікілер орналасқан жерлердегі Кермеқаштың ең шетіне көз түспесін деп нашарлау жабу жауып байлап қойыпты. Басқа ат қосқандардың көзін алдамақ болып атақты көк бестілері осы шығар деп ойлау үшін жаңағы керменің орта кезіне тағы бір көк бестіге ұқсас көк атты байлап қояды. Ештеңеден хабар жоқ ол көк ат ойнақшып тұрады. Кермеқаштың екі жағына мен дайымын дегенде кезек секіретін көрінеді. Ал көк бесті болса Кермеқаштың шетіне егін сүйеп қалғып қана тұрған екен. Найманның көкбестісін көреміз деп келген елге біздің жігіттер өзара келесілгеніндей көкбесті мынау деп кермеде ойнақтап тұрған көк атты көрсетеді екен. Оны көрген жұрт ол аттың мүсініне сүйсініп, көкбесті десе көкбесті екен деп таңдай қағып тамсанып кетеді екен. Бәйге өтуге бір күн қалғанда қазаққа аты мәлім Олжай сыншы келіп кермені аралап көкбестілерін қайсысы деп сұраған екен. Аттарға қарайлап жүрген жігіттер мынау деп көк атты көрсетіпті. Сонда оларға Олжай сыншы: сендер басқаны алдағанмен мені алдай алмайсыңдар, көкбесті мынау, міне жаман жабумен тұрған деген екен. Сол күні ертеңгі ас иелерінің үлкен кеңесі болғанда Олжай сыншы: егер бұл аста көкбесті шапса, мына жүздеген жүйрік дегендерінің арасында одан озатыны жоқ, бәйге соныкі деп өз ойын ашық кесіп айтып тастапты. Бұл сөзді естіп отырғандар: қалың ел Қоңыраттың ішінен Найманға беретін бәйге жоқ, ол көкбестіні оздырмау керек деп шу ете қалады. Төрде томардай болып жатқан Қожан би де қомдан тізесіне бір көтеріліп, іш тосар тұрғанда бас бәйгені өзім алам, басқа бұрым шұрым бәйгелеріңді басқа аттарыңа бере беріңдер деп кең-кең күліп алып қайтадан қисая кетіпті. Көкбестінің атын аузына ала берген тағы біреудің сөзін бөліп жіберіп, Қожан би кенеттен орнынан атып тұрып, әйтпесе ол көкбестілеріңді бұл жолғы мәреге тірі келтірмеймін деп қайтадан жантая кетіпті. Сол кеңеске қатысып отырған, сол елде тұратын тегі төре өзі Бағаналы еліне күйеу болатын Қорғанбай деген кісі осы астың кеңесінде болған әңгімені сол қалпында түгел біздің елдің адамдарына айтып келіпті. Аттарыңды осы бәйгеге қоспай-ақ қойсаңдар қайтеді, көкбестілеріңді өлтіріп аларсыңдар деп жаны ашығандық та білдіреді. Әлде ас иелерінің әдейі жіберген адамы ма кім білсін, оған кейбір жігіт қобалжи бастаған екен. Соны сездірмей Есенғабыл батыр жатқан жерінен басын көтеріп: қосамыз атты, өлсе бір ат өлер, намыс өлмесін. Арнайы келіп алып, бәйгеге қоспай алып барып елге не бетімізді айтамыз? Елеп еміреніп шығарып салған Ерденеге не бетімізді айтамыз деп қайтадан шынтақтай кетіпті. Батырдың батымды сөзі осы әңгіменің соңғы нүктесі болып, көкбестіні бәйгеге қосуды ұйғарып, тұлпарға қастандық жасалмасын деп оны күндіз-түні күзетке алады. Ертеңгі аста бәйгеге көкбесті мен Құдайбергеннің өзі шабатын болып шешіледі. Сонымен бәйге болған күні ат айдаушы екі жігіт бәйгеге қосылатын 60 шақты атты түгел қосақтап алып, ең соңына көкбестіні байлап сүруге келеді. Қанша дегенмен оңды солын танып қалған Құдайберген бәйге өтетін орынға барғанша жолды зерттеп, қай жерде не барын барлап, қауіп қайдан келу мүмкін екенін аңдап барыпты. Сонда ол
Болса бір қауіпті жер, жолдағы екі жағын қалың қамыс талбасқан өзен бойы болар деп топшылайды. Межелі жерге аттарды апарып, сүреге қатарластырып тұрғызып, айыл тартпаларын шабандоздарға тексертіп мінгізіп, ал жолдарың болсын деп аттарды қоя бергенде, жаңағы екі жігіт көкбестіні шылбырынан жібермей ұстап қалады. Еңгезерде екі жігітке өзі Шыңжау Құдайбергеннің қайдан әлі келсін, оларға жалынады да жылайды. Әлден уақытта шаба жөнелген аттардың шаңа басыла бергенде, бар ал енді сенде деп, көкбестіні де қоя береді. Кеше өлтіреміз ол атты деп отырған ас иелерінің Есенғабыл батыр бастап келген бағаналықтардан қаймыққан болар, оларға барыс деген қулықтар да зұлымдықтар да осы ғана болмаған екен. Біраз шапқаннан кейін соңғы аттарды қуып жеткен Құдайберген тіпті қанаттанып, олардан кейін тағы 2-3 топ аттардың жанынан оза шауып бара жатып, кеше Кереме маңайында танысқан Ақкөңіл Алпан деген 12-13 жастар шамасындағы баладан алдында енді қанша ат бар деп сұрайды. Ол алдында енді 6-7 ат бар, ең алдында 3 тосар деп айғайлап үлгереді. Құдайберген ал мен де кеттім онда деп шаба жөнеледі. 3 тосар деген ат осындай бәйгелерге шапқанда алдына шығып алып, 2-3 жерден соңындағы аттардың алдын тосып алатын. Ұзындығы есік пен төрдей, өзі биік торат екен. Бұл аттың иесі Қожан би 3 тосарды асқа арнайы арбамен алып келіп, ас иелеріне мақтанып, 3 тосарымды өңкөй жабымен жарыстырмай-ақ шаппай бере салыңдар дегенде ас иелері, бәйгеңде шауып бол, зор болғанда атың бір терлер деп отырып алған соң, атына әбден сеніп алған би жарайды онда деп маңғазданып көнген болыпты. Жолдағы бір ойпаңда көк шөп өскен бір табан тақ бар екен, кім тосса да сол жерден тосар деп ойлап Құдайберген алдындағы аттардан да озып, сол табанның беліне шыға бергенде, айтқандай-ақ 3 тосарды жайып тұрған шабандоз бала атының ауыздығын асығыс сала салып, әрмен қарай шаба жөнеледі. Сонда да келесі қырға дейін көкбесті 3 тосарды қуып жетіп, қыр үстіне қатарласып шығады. Енді төмен қарай көкбесті 3 тосарды басып озып кетеді. 3 тосардан озып кеткен Құдайбергеннің көңілі жайланып, алдындағы қамысты өзенге қарай беттеп шабады. Бір кезде алдынан қалт еткен аттылы адамның қарасын көріп қалып, оған таянса, бір бәле боларын сезіп жарыс жолынан кішкене ауытқып өзенді өрлей шабады. Әлгі белгісіз атты адам да бұның бүйірінен қабаттаса шауып, бірақ көкбестінің теберішіне шыдас бере алмай қалып қояды. Одан қаша шауып Құдайберген бәйге төбенің арғы жағын айналып өтуге мәжбүр болып, соның өзінде мәреге анандайдан Сандыбай деп ұрандап бірінші болып жетеді. Ат келді. Көкбесті озып келді деп у-шу болып қарсы алып жатқан бағаналы жігіттері Құдайбергенді аттан түсіріп алып жатқанда ол ойбай өкшем деп шалқасынан құлай кеткен екен. Жұрт жиылып жеңімпаз шабандозды көтеріп алып үйге әкеліп жатқызады. Ентігін басқан соң Құдайбергеннің аяғын тексеріп қараса, бәйгеде шауып келе жатқан көкбестінің артқы тұяғы үстіндегі шабандозының өкшесін жонып тастапты. Көкбестінің әңгімесін осы тұстан сақтаған әкем бір тоқтатып тыныстап алды да маған: шырағым, адам денесінің басқа мүшелерінің бәрі қалпына келуі мүмкін, ал енді өкшесі жетілмейді екен. Менің жас кезімде Құдайберген әкем үйге жиі келетін. Сонда жүрісі екі өкшесінің майы жоқтықтан байпаңдаған үйректің жүрісі сияқты болатын. Көкбестінің шабысы туралы әңгіме айтып шіркін, көкбестідей жылқы тумас енді деп көзіне жас алып отыратын Құдайберген әкем. Жарықтық көкбесті жуастығымен қоса өте сезімтал, шабандоздың бұйрығын бұлжытпай орындайтын тұлпар еді. Бәйгелерге шапқанда екі қабырға қапталы керіліп созылып тұрған бейне бір шеміршек сияқты болып кететін. Онысын тақым қысқан аяқтарымен сезіп отыратынмын деп мінген тұлпарын есіне алып отыратын әкем. Осы мен саған айтып отырған әңгімені сол кісі біздің үйге бір келгенінде көкбесті тұлпар есіне түсіп кетіп, Оңғарбайдың астындағы әңгімені бүге-шүгесіне дейін жеткізіп өзі айтып беріп еді. Жастайынан қиындықты көп көрген Құдайберген әкем атына затсай бір Құдай деген адам еді. Өтірігі жоқ, жылтыр сөзге әуестігі жоқ, момын кісі болатын деп әкем маған қарады. Мен әкемнің дауысынан бір дірілді аңғардым. Толған айдың қарсы сәулесінен жылт ете қалған көз алдындағы қылауды байқап үлгердім, бірақ үндеген жоқпын. Сонымен балам, көкбесті бәйгеде басқасына шаң қаптыр бірінші болып оза шауып келіпті. Одан кейін 3 тосар басқа аттар да бірінен соң бірі келіп жатыпты.
Ал енді той иелері алыстағы бағаналы Найманға бәйгені оңай беріп жіберуге қимай, аттарың басқа жақтан келді, сондықтан бәйге берілмейді деп сылтау айта бастаған екен. Бұл жағдай дауға айнала бастайды. Осыған байланысты бәйге қорытындысы туралы отырыс болғанда, Есенғабыл батыр қатқыл қабағын түйіп, орнынан бір қозғалып, екі адам мініп алғандай екі иығын қомдап барып: «Әй Қоңырат, бізде қалың елміз. Найман деген еліміз бар, Ерден деген еріміз бар. Әрі берден соң сенің бәйгеге тіккен малың үшін келгеніміз жоқ. Көкбестіміз алыс жақын аймағымыздың бәйгесін тауысқан соң, сендердің елдеріңе бағын сынау үшін келдік. Құдайға шүкір, бағымыз жанды, көкбестіміз озды. Ал тұлпарымыздың бәйге жолының басқа жағынан келгеніне өздерің кінәлісіңдер. Көкбестіні өлтіріңдер деп өзеннің екі жағынан қарауыл қойып, адалаттың арына арамдық жасамақ болдыңдар. Құдайға шүкір, ана шабандозымыз Құдай бергеннің арқасында көкбестіміз аман келді. Озып келді. Анана қожам билерің жасаған жұмысқа әрекет үшін, шабандоздың аяғына жара салған үшін кісі құнының жартысын төлесін. Біз бұл жолы бәйгені алмасақ та, көкбестінің атағы қазақтың кең даласын шарлап кетті. Оны және менің осы айтқан сөздеріме енді тоқтау сала алмайсыңдар деп алып, ал енді біз бөгелмей көшеміз деп Есенғабыл тұрып етегін қағатта шығып кетеді. Отырғандардың ешқайсы да үндей алмай төмен қарап қала береді. Бағаналының асқа келген жақсы жайсаңы ренжіп көшіп кеткенде, артына күн салмай Қоңыраттың ас берген елінің атқа мінерлері оларды қуып жетіп, ашуларынан қайтсын, бәйгесін алсын деп жатыр ақсақалдарымыз деген соң, Есенғабыл батыр бастаған бағаналықтар қайта оралады. Келсе Қоңыраттықтар көкбестінің бәйгесі мынау деп 100 жылқы түйеге артқан бір жасаулы отау, бір құйма алтын жамбы дайындап отыр екен. Бізден бір ағаттық кетті. Ашуларыңызды басыңыздар деп кешірім сұрап, сый-сияпаттарын жасапты. Ал қожам би болса, шабандоздарының өкшесінің құны ат шапан айыбы деп 15 байтал беріпті. Осылай асқа қатысқандар аман есен елге қайтып бара жатып, арқа-жарқа болып бәйгеден түскен олжалары малдарын айдап Ерден сұлтанның ауылына келіпті. Есенғабыл батыр Ерден сұлтанның үйіне сәлем беріп кіріп: «Ал батыр, атыңыз озды, бәйгеңізді алыңыз, бәрінің де шып-шырғасын шығармай аман алып жеттік» деп болған жағдайды түгел баяндап береді. Ерден сұлтан әңгімеге қанығып, жағдайдың бәрін өз құлағымен естіп болған соң көңілденіп, бәйгеге алып айдап келген жылқыларды аралап жүріп, «Мына бір сарыны ұстап беріңдер» деп бір қаражал сары құнанды көрсеткен екен. Содан соң: «Ал мына басқа малды ауылдарың алып барып, Сарғалдақ еліне үлестіріңдер. Сендердің де ақсақал қарасақалдарың бар ғой, олар да жолдарыңды тосып, екі көзі төрт болып тілеулеріңді тілеп отыр ғой. Соларды бір қуантыңдар. Құдай қаласа мына қаражал сары құнан көкбестіден кем болмас. Бұның да талай бәйгені алатын түрі бар» деп үйіне оралып, жолаушыларға қонағасы беруді бұйырыпты. Сол астан бәйгеден ұтып алған көк жылқының ішінен Ерден сұлтан өзі таңдап алып қалған қаражал сары құнан кейін Ерденнің атағына атақ қосқан айтулы сағым сарысы болған екен. Міне балам, Боржыбайдың бейдіндегі аттың қубас сүйегінің қасиеті осында деп әңгімесін аяқтап еді әкем. Бұл әкемнің әңгімесін естігеніме де көп жылдар өтіп, сол Боржыбайдың бейдінің жанынан қанша өтсем де аттың басы бар ма екен деп бір ойға келмеппін. Осыдан бірер жыл бұрын сол көкбестінің бас сүйегі есіме түсіп, жолымнан әдейі бұрылып барып, бейіттегі әруаққа Құран бағыштадым. Бұрынғы тұрған орында бас сүйек көрінбейді. Әуелі бейітті сыртынан айналып қарап шығып ем, еш жерден бас көрінбейді. Япырау, көкбестінің қадірін білетін біреу бас сүйегін музейге қоюға алды ма екен деген ой келді. Сол бұрынғы тұрған орнына барып таянып, бейіттің ішіне үңіле қарадым. Уақыт езгісімен аласарып, кіндіктен сәл ғана жоғары болып қалған бейіттің ішінде ағараңдап шашылып жатқан бастың сүйектерін көріп қалдым. Ғасырлар бойы халық қастерлеп сақтап келген көкбесті тұлпардың басын әлдегімдер қарауылға алып, мылтықпен атқылап, күл талқан шығарып тастапты. Жүрегім біртүрлі мұздап, тұла бойым тітіркеніп кетті. Шіркін-ай, шынымен ел қадір тұтқан, ескіден қалған атақты жәдігерлерді қадірлей білу деген адамдық қасиеттен де айырылғанымыз ба деп ойлағанда менің де көңілім босап, көзіме жас толып кетті. Қайран көкбесті, сөзсіз атақ абыройыңа ақан середей бір ақын әспеттеп ән жазалмағанда шала өлген екенсің. Нағыз өлгенің енді болдау деген ойсыраған ойыммен жолыма аттанып кеттім.
Жол бойы көздерім дымқыл, ойымда әкемнің көкбесті тұлпар туралы әңгімесі. Шәріп Сақтағанұлы. Оқыған Қуат Ахметжан.